Өткен түнде Павлодар омбы халықаралық тас жолында жол апаты болды. Жүк көлігі мен жеңіл көлік соқтығысып салдарынан жүргізуші мен екі жолаушы тілге келместен көз жұмды. Қатты соққыдан көлік ішінде қысылып қалған үш ер азаматтың денесін құтқарушылар тобы арнайы техниканың көмегімен сыртқа шығарған. Қазіргі уақытта қаза болғандардың аты жөндері мен жол оқиғасының себептері анықталып жатыр. Аталған іс бойынша сотқа дейінгі тексеріс басталды.